арасындағы 33-ші Қазақстан Республикасы чемпионаты ұлттық лига екінші тур аясындағы ойындарда Өскемен қаласы жекпе-жек сарайында өтіп жатқанын айта кетейік. Күн тәртібіндегі кезекті ойын кездесетін командалар Граца, Батыс Қазақстан облысы және Жетісу командасы. Айна Губашева бас бапкер Граца КЗ командасында және командалардың команда құрамының тізімі экрандарыңызда. Осы жылы ұлттық лигаға шыққан ұжымдардың бірі осы Граца волейбол клубы. Олардың қарсыластары енді шыны керек Қазақстандағы ең даңқты клубтардың бірі Жетісу командасы. Жетісу командасы маусым басында Қазақстан Кубогы және Қазақстан Суперкубогын жеңіп алған. Соның өзі айтып тұр, бұл команда бұл маусымда тек қана жоғарғы мақсаттарды көздейді. Марко Гершич бас бапкер, керемет құрам жасақтаған. Командалар құрамын сәл кейінірек таныстыра кетеміз. Бүгінгі күн тәртібінде қызықты бір ойын өтті. Қарағанды командасы Тұран ұжымы 3-1 есебімен жеңіп кетті. Бақтыбек Хадиянов бүгінгі ойындағы бірінші төреші қызметінде. Төрешілер арасында да жаңа есімдер бар. Екінші тур аясындағы ойындарда Нұржан Өмірзақ екінші төреші қызметінде бұл ойында. Төрешілермен таныс болдық. Микрофон тізгінінде комментаторлар әріптесім Виктор Кирилюк және мен Олжас Байбосын. Қызықты тартысты ойын болатынына ешқандай да күмән жоқ. Бұл жалпы ойында айқын фаворит статусында алаққа шығатын Жетісу командасы. Және Граца волейболшылары өздерін бір тексеріп алады қазір. Қай деңгейде жалпы дайындықтары қалай екен. Маған қызық болып тұрғаны Жетісу командасы бас бапкері негізгі құрам өкілдерін алаңға шығарады ма, жоқ па. Кейде қосалқы құрам командаларымен де ойнайтынын білеміз. Қосалқы құрам өте мықты ойыншылардан жасақталған Жетісу командасының. Мекен Ажгереева 7-ші нөмірде негізгі құрамда ойынды бастайды. Зарина Сейтказенованы көріп отырмыз. Дана Сайлыбекова бар бұл тізімде. Мира Губашева, Татьяна Демьянова негізгі құрамда және Руфина Кадешова командадағы либера ойыншы және Виолетта Филиппова болды либера ойыншы. Граца командасының негізі құрам өкілдері осы ойыншылардан тұрады. Бұл тізімде біз Зарина Сейтқазинова сынды тәжірибелі ойыншылардың да бар екенін көріп отырмыз. Жетісу командасы Дария Шаргородская бүгін негізгі құрамда қала бермек. Ольга Хаджиоглу міне осы ойыншыға мүмкіндік береді бірінші минуттардан. Бұл жерде біз Борисенконы көріп отырмыз. Наталья негізгі құрамда алаңға шығады әрине. Сонымен қоса капитан Карина Денисованы көріп отырмыз. Сонымен қоса Ирина Кенжебаева да бүгін негізгі құрамда. Ал командадағы либера ойыншы Марко Гыршич әрине бұл маусымда Мәдина Бекеттің шеберлігіне сенім артады, еш күмән жоқ. Сонымен қоса Мария Сырыгина да бар. Өте сондай бір дарынды либералардың бірі. Негізгі құрамда біз қазір Сырыгинаны көрген сияқты болдық. Асықпайық. Демек Перизат Нұрбергенова, Зарина Мубаракзиянова қосалқы құрамда қалып отыр. Дегенмен ойын барысында бұл волейболшыларды алаңда көріп қалуымыз әбден мүмкін. Сырыгина негізгі құрамда ойынды бастайды. Мен ойын басталды. Бірінші шабуыл ұйымдастыру мүмкіндігі Жетісу командасында және бұл шабуыл сәтті аяқталды деп айта алмаймыз. Шаргородская тағы да Денисова арқылы есеп бірден. Жетісу командасы
турнир кестесінде Берел командасымен бірге бірінші орынды бөлісіп тұр деп айтсақ та болады. Екі ұпай, екі команданың қоржынында 22 ұпайдан бар. Бір қызығы, Берел әлі ішкі біріншілікте жеңіліп көрмеді. Жетісу командасы бір рет жеңіліп қалды. Сол Берелге қарсы өткен ойын 3-2 есебімен аяқталған еді. Тосқауыл және ұпай Жетісу командасына бұйырды. 2-0. Және бейне қайталауға жүгінетін сияқтымыз. Ішкі біріншілікте мүлде жеңілмеген команда бар, мүлде жеңіп көрмеген команда да бар. Жетіс командасы бүгін тағы да жеңіліс тапты. Әрбір үзілісті тиімді пайдалануға тырысатын Марко Гришич ыңғай келсе бірден команданы осылай өз алдына жинайды дағы. Бірінші кезекте ойын барысында босаңсымауға шақырады. Ал бұл бейне қайталаудан кейін шешім өзгермейтін де сияқты. Біздің пайдамызға ұпай шешілуі тиіс, өйткені барлығы ойдағыдай болды деген сөзді естіп қалдық. Ал төрешілердің шешім қабылдауы. Ұзаққа созылып барады қазір. Кенаш Гереева, Солақай волейболшы, Грация сапындағы доп тойынға қосты. Дұрыс қабылдай алмады. Қарсылас есепті теңестіретін мүмкіндік. Сырыгина жақсы ойнады қазір. Кезекті шабуыл деуге келмейді. Енді Жетісу командасының орындауында шабуыл. Перизат Нурбергенова жақсы позицияда тұрған еді қазір. Шаргородская пас шығармар. Енді ше. Дария Шаргородская бірінші қарқынмен Ольга Хаджиоглу бұл қателеспесем. Шабуылға қосқан еді. Есеп теңесті 2-2. Грация кейзет командасы тосқауыл ғой ұпай алды. Жетісуға қарсы ойында. 2-2. Жгереева тағы да доп тойынға қосуы керек. Шаргородская әкімге Перизат арқылы Нұрбергенова ұрды. Нұрбергенова бақтаған доп аутқа шығып кетті. Ал Грация кезет осылай үш ұпайды қатарынан алып есепте алға шығып отыр. 3-2. Жетісу командасының соңғы 2-3 минуттағы ойыны бас бапкерге ұнамайтыны анық. Бейне қайталау сұратқан Марко Гришич. Бұндай бейне қайталау сәтінде үзіліс кезінде біз бапкерлерді тыңдай алмаймыз. Ол үшін толыққанды тайм-аут болуы тиіс. Сондықтан нақты бапкерлердің не деп жатқанын тек қана болжау ғана қалып тұр бізге. Сол соққы дәл осы ракурста анық айту қиын, бірақ таутқа шығып кеткен сияқты. Жалпы кез келген бейне қайталау кезінде нақты шешім қабылдау қиын. Дария Шаргородская әкімге Перизат арқылы тосқауыл тағды. Карина Денисова.
Қорғаныста жақсы ойнауда қазір Граца Кейзет командасының ойыншылары. Бұл жолы әдемі қиып ұрды қазір, көрдіңіздер. Карина Денисова. Және осы бір сәтте де Марко Гыршич Шаргородскаяның қасына шақырып алды қазір. Әлде бірінен айтып қалуға тырысты. Карина Денисова 26 жастағы капитан. Шаргородская кімге? Бірінші қарқын тосқауыл және аут. Төртеш. Ольга Хаджиоглу шабуылдаған еді. Қазір Карина Денисова ұзақ тұрақтап қалуы мүмкін бірінші аймақта. 5-3 есеп. Тағы да Денисова көп тойынға қосады. Сетказинова. Өскемендегі осы жекпе-жек сараймен жақсы таныс болған ойыншы. Алтай сапында ойнады. Өскемен қаласының намысын қорғады. Талай жылдар бұл ойыншы. 4-5. Елена Надыршина. Граца Кейзет командасының байланыстырушысы допты ойынға қосты. Есебі 6-4. Елена Кенжебаева. Тәжірибелі ойыншы, жетсу сапында сол бір негізгі ойындарда қосалық құрамда қалып жатса да көбіне алаңға шығады. Бапкердің қиын сәттен бір сенім артатын ойыншыларының бірі осы. Елена Кенжебаева. Үлгермеді қазір Ольга Хаджиоглу. 5-6 есеп. Татьяна Демьянова. Ішкі біріншілікте команда ауыстырған ойыншылардың бірі осы маусымда. Алматы командасынан Граца Кейзет командасына ауысып кетті. Қарқынға қарқын қосатын анық. Жетсу командасының сол бір өтпелі кезең орын алуы тиіс. Алдағы 1-2 минутта. Бұл команда ойыншыларының мүмкіншілігімен жақсы таныспыз. Тосқауылда тоқтатып тастады қазір Борисенко. 8-5 есеп. Осылай ойындағы алғашқы тайм-аутқа жақын тұрмыз. Перизат Нұрбергенова. Жақсы, Борисенко және Губашева арасында. Да, екі ойыншының бойында айырмашылық бар. Десе де, бұл жолы. Борисенко бұл текетіресті жеңіліп қалды. 9-6. Үлгерді Сырегина өте шапшан қимылдауда. Жетіде 9. Жақсы. Зарина Сетказинова. 6-ші аймақтан шабуылға қосылған еді. Ал бұл Дана Сайлыбекова 22 жаста, бойы 1,83 сантиметр. Аут. 8-9. Карина Денисованың қателігі бұл.
Қазір шем. Тағы да аут. Тағы да аут. Қазір төрешілер тексереді. Тосқауылдағы ойыншының қолына доп тиді не тимеді. Осы бір сұрақты анықтау керек боп тұр. Жоқ аутқа шыққан шықпағандығын тексереді дейді. Марко Гыршич бір рет бейне қайтылау сұратты. Екінші бейне қайтылау сұратқан сәтін көрдік. Енді ары қарай бейне қайталау. Ала алмайды. Ал бізде есеп 9-да 9 болуы керек. Үш қайта бір нүктеден қателесе, мен Шекарина Денисованы да алмастыратын еді бас бапкер. Капитан болғанына қарамай. Карина қателеспеді бұл жолы. Наталья Борисенко 24 жастан. Онда он есеп. Зарина Сейтказинованың Граца Кезет командасына кезек топ айды алып бергенін көрдік. Бұл шабуыл кезінде. Рубашева. Мира. 27 жастан бойы 1 метр 71 сантиметр. Граца Кезет командасының қозғалып күші десек болады. Байланыстырушы. Жақсы байланыстырушы жарты команда. Сол үшінде жетісу командасы дәл осы Дарья Шаргородскаяны Украинадан алып келген еді маусым басында. Украина ұлттық құрамасының мүшесі айтпақшы. 11-де 11. Грацик Кейзет. Әзірге ешбір қалсар емес. Қарсыластан. Дүршіні шабуылдаған еді. Байланыстырушы деп айтып жіберді. Сәлі алдында жоқ әрине. Байланыстырушы емес. Тосқауыл қоятын ойыншы. Рубашева. 4-ші аймақ. Бұл жерде Зарина Сейтказинова бар. Ал шабуылда Перизат Нұрбергенова. 12-де 11. Үшінші пайдалатын мүмкіндік. Мүмкіндік әлі де бар қазір. Шаргородская кімге пас? Кенжебаев арқылы жақсы, а? Ирина. Бұл жылы шапшаң жылдан қимылдады. Тосқауыл қоятын ойыншылар үлгер алмады. Міне анық көруге болады. Төртінші пайдалуға болады. Перизат Нұрбергенов арқылы шабуылдаған. Тосқауылда ұпай алды. Граца Кейзет командасының тосқауылда ұпай алу көрсеткіші әзірге қарсыласқа қарағанда жақсырақ. Ольга Хаджиоглу, Наталья Борисенко сынды ойыншылар бар. Жетісу сапында десе де Граца Кейзет қыздар еш қалысар емес қарсыластан. Және бір қызығы әлі біз бұл ойында тайм-аут көрмедік. Сол тайм-ауттың кезегі келген сияқты. Марко Гыршичтің төзімі таусылғанға ұқсайды қазір. Жоқ. Марко Гыршич әзірге тайм-аут алмайды. 14-де 12. Ну что же, довольно невысок, да, темп игры в этом поединке, но будем здесь уповать на начало. Ольга Хаджиоглу при преимуществе в 2 мяча будет подавать.
И делает это эйсом, знаете ли. И получается на приеме сейчас у Ульмикен Ашгиреевой. Ну и тут же сейчас Айна Губашева берет тайм-аут. Легкая передышка, вроде шли рядом, а вот сейчас уже отставание. Ну вот сейчас в кадр еще Айнагуль Айжарихова, да, попала, помощник главного тренера волейбольного клуба «Грация КИЗ». Так вот, перед матчем, когда принято, да, тренерский штаб пожимает друг другу руки, мы видели теплое приветствие с Марком Гришичем, Владимиром Аниконовым. Вспомнили, да, времена, когда Айжарихова поиграла за волейбольный клуб «Алтай», и как раз-таки в тренерском штабе были эти специалисты. Ну вот, после тайм-аута удается один балл отыграть. Как это будет на подаче Демьяновой? Никак, знаете ли, попадание в сетку. И вновь есть отрыв. Вообще, напоминаем, что сегодня-то заканчивается у нас первый тур. И за все эти... Ну, вот это девятая игра, да, для ЖТСУ и Грации. Ну, за 8 предыдущих встреч только 3 партии отдали ЖТСУ, и было это в одном конкретном матче против Береля, когда уступили на тайбрейке, а вот все остальные неизменно выигрывали со счетом 3-0. Посмотрим, будет ли продолжена эта традиция. Ну, отличное подключение, здесь ничего не скажешь, ловит прекрасную игровую волну. Сейчас ЖТСУ и где-то даже на опыте, также спокойно, без взвинчивания темпа. И действует... Попыталась Ситказинова. Выстрел у нее не выходит. Ирина Кинжибаева. Ну, все, здесь на крейсерской скорости уже, судя по всему, отрываться будет ЖТСУ. Перезак Нурбергенова. Ух, сразу на возврат идет прием. И надо было просто перевисеть, что и получается. Здесь смена. Смена. Миру Губашева площадку покидает. И Айназель Кейнятова появляется. Также Сурая Помна. Вводят под сетку. Ну нет, наверное, поздно на рывок. Тут сейчас очень многое зависит, да, от качества подач. Нужно прям нормальное количество их. Использовать. Чего не удается. Ирина Кинжибаева. Пошла у него подача. Здесь без проблем. В пятерке забирает. Какая связка будет у Грации? И с ошибкой. С ошибкой играют. Айназель Кинятова. Там пошла на нее увод. Мяча неплохой был. Ну, задумка есть задумка. Да, воплотить до конца не удалось. Там с помаркой по антенне сыграли. Здесь не заходит диагональ. И ЖТСУ уже, наверное, в головах своих празднует победу в первой партии. У нас уже в национальной лиге, да, нарисовалась тройка, которая и начнет потихоньку, да, уходить в отрыв, в том числе и после этого тура. Идти в Берель, ЖТСУ и Куанышу. Тем более, немного притормозил Туран, потерпевший 2 поражения подряд. И в преследователях сейчас неожиданно идет Караганда Нурлан Садыкова, которая уже 18 очков набрала. В этом сезоне за весь прошлый было только 15. А стартовал вот-вот у нас, да, второй тур.
сегодня. Это второй игровой день. Кинжибаева. Вот на ее подаче 4 очка забирают. И пятые могут сейчас, если пройдет эта скидка. Будем считать, что скидка прошла. Не успела в прыжке сама же Кинжибаева сыграть на подъем. Подстраховка не удалась. Ну, там и не по позиции Сырыгина должна была быть. Она страховала именно удар. Быть может, сейчас Шаргородская на переводе. И сами дарят партию. До середины все было более-менее плотно, да. Грация успевала за атаками ЖТСУ свои качественно проводить. Тоже могли. Ну вот после середины как раз-таки сказался опыт ЖТСУ, который спокойно смогли довести счет до разгрома. Жерма бесте он бес. Он упай басындығымен кезеңде женым база таңған Жетсу командаса. Жетсу командаса. Кеше Астана волейбол клубына қарсы ойнап үштің үлесебімен женген. Кеше Граца командасында женгізге жеткен еді. Ертес командасына қарсы өткен ойында. Дәл солай Граца турнир естесінде жағдайын жақсартып, Ақтөбе волейбол клубына жақындай түсті. Емен Ақтөбе жаңа ғана Ертіс ойыншыларын 3-тен үлесебімен жеңді. 8 ұпаймен 8-ші орында қазір. Турнир кестесінің төменгі жағында да қызықты тартысты ойындар сізбен бізді күтіп тұр бұл маусым барысында. Астана, Ақтөбе, Граца. Бұл сүзімде Алматы волейбол клубы да бар. Жарақатынан айығып, үшінші тур аясында сол мықты ойыншылар құрамға оралса, Алматы командасының ойыны күшейетіні анық. Ал біз осы ойынға оралсақ қайта. Үзілісті сәтті пайдалануға тырысуда қос тараптың бапкерлері. Жетісу сапында өзгеріс бола ма жоқ па? Осы сұрақ қазір қызық болып тұр. Зарина Мубаракзиянова, Елизавета Мейстерсен ойыншылар алаңға шыға ма жоқ па? Мейстердің алаңға шықпағаны да көп болып. Әзірге Шаргородская қала береді. Мария Гардер бар сонымен қоса. Тағы да бір байланыстырушы құрамда, үш бірдей байланыстырушы бар. Жетісу командасы жайлы айтып жатырмыз. Алаңда ойыншыларда позициясына қарап түгендеп алғаннан кейін 440 шалады ойын жалғасады. Дарья Шаргородская допты ойынға қосып береді. Және эйспен басталды бұл кезең. 1-0. Тосқауыл. Және ұпай Жетісу командасының еншісінде қалады. 2-0 есеп. Граца командасы. Бұл кезеңде қаншалықты лайықты қарсылас бола біледі Жетісу командасына.
Әзірге 3-0. Сорая Помланың алаңға шыққанын көрдік. Таиланд ойыншысы. Десе де Помланы қайта алмастырып тастады. Бас бапкер. Ол жетсу ойыншылары 4-ші пайдалуға асығады. Тым асығады деуге де болады. Марко Гыршичтің алаң жегіндегі қимылын қарап отырудың өзі өте қызық. Кейде алаңда болып жатқан ойыннан қызығырақ. 1-3. Карина Денисова бұл жолы қателеспеді. Барлығын көрді, білді, бағамдады, ұрды, пайдалды. 4-1, 1-ші аймаққа аттанды, доп тойынға қосады қазір. Демьянова тосқауға қарсы жақсы ойнады қазір. Татьяна. Истека. Граца Кейзет сапында бірінші тур аясында біз Күнбебек Саятова есімді ойыншымен таныс болған едік. Бірінші кезекте ол ойыншының 2009 жылда туғаны бізді таңғалдырған. Небәрі 15 жасар. Алтыда 2, Олмекина Жгереева. Осаң Смолова шақырып жатыр командаластарын. Каджоглу. Жақсы қосты қазір Каджоглу. Осы шабуылды бастап бере алды десек болады. Нұрбергенова қателесті және... қателескені бас бапкерге ұнаған жоқ. Жетіде үшіне Перизат Нұрбергенованың кезегі келген екен доп тойынға қостық, қателесті. Перизат көп қателесуде бүгін. Алло, Шаргородская. Борисенко арқылы көп шабылдауда. Борисенко ілгәрі шабуылды сәтті аяқтауда. Маңыздысы осы команда үшін. Ирина Кенжебаева. Ұзақ тұрақтап қалуы мүмкін. Бірінші аймақта бұл ойыншы. Сырегин. Тамаша ойнауда бүгін. Шаргородская, Хаджоглу. Хаджоглу бұл жерде. Қателесті басқалай айта алмаймыз. Майланыстыруша пас шығаруға тырысқан еді. Оған өз командалас кедергі келдірді. Бұл Хаджоглу емес, Смирнова сияқты. Борисенко әрине. Жоқ, Хаджоглу кешірім сұраймын.
Эйс, Лонда, Бесисе, Борисен Кабул, Эйс автора. Тағыр Эйс, Лондер Дебес. Играться кейзет команда с нам бас бапкеры. Он сюда команда на шардайн жақсы білет, бірақ. Неге таймау талу асықпайды. Немесе таймау көмектеседі дегенге сенбейме бапкер. 6-да 11. Дана Сайлобекова. Допты ойынға қоста. 7-9-дары допты дұрыс қабылдай ал. Шабылда имдастырда. Екесе басымдық қайта жүзеге келді. 12-де 6. 6 пай басымдығы, яғни. Аут. Добы аутқа шығып кетті. Бейне қайтылау алуға асық. Граца Кезет командасының бапкері. Топтың тосқа алға тиген, тимегендігін анықталу керек. Қайталаудан соң шешім өзгермеді. 13-те 6. Дарья Шаргородская. Өте қолайсыз етіп береді. Қарсыласқа допты. Допты ойынға қосу стилі әртүрлі әр ойыншыда. 14-те 6 есе. Күшке салып жойғын соққымен ұратындар бар. Айла тәсілге салатындар бар. Және допты басып қалықтатып ұратындар бар. Жетіде 14. Ну, если в первой партии, да, к этому моменту, к середине партии, счет был практически равный, то преимущество ЖТСУ сейчас даже не обсуждается. Вот Перизат Нурбергенова, казалось бы, мертвый мяч, но достает. И благодаря Ирине Кинжибаевой состоялся перевод. А еще Шаргородская на атаку. Карина Денисова зашла атакой в блок. И, пожалуйста, после контакта с мячом. Он перевел мяч в аут. 15-7. Сама Карина Денисова подает довольно плотно в первую зону. Там забирают Демьянова. А вот подстраховки лицевой не хватило. Хотя два человека у ЖТСУ там располагались. В 8-15. Мария Сырыгина готова была спастись. Сегодня именно она. Основная на позиции либера. Дина Бикет. Ну, не сколько отдых получает, сколько, наверное, практику Сырыгина. Вот, острый перевод. И вроде бы дернулась в ту сторону сейчас Руфина Кадешева. Но тяжело было бы достать. Ну, вот Миру Губашеву нам показывают. Которая увела мяч на приеме, а по-другому и никак. Там не очень приятная высота была. Хаджиогло на подаче. Губашева. Второй темп сейчас попробуют.
Но и здесь не проходит. Ах! Перезад Нурбергенова. Как же так? Хорошая атака. Все правильно делали. Вот Шаргородская оставляет мяч. Разбег. Перезад мы видим. И вот шикарный блок. Хотя до этого у Сеткозиновой дважды не получилось. Сначала в тот же блок в защите она зашла в атаке. Ну, вот затем вынужденный перевод состоялся. Но на своих подачах есть ошибки, которые не позволяют в полной мере быть в роли догоняющих сейчас. Нурбергенова. А вот сейчас могут отпраздновать. Шикарная атака. Все вовремя делает Мира Губашева. Хороший перевод. И вот результат, пожалуйста, есть. Напоминаем, что сегодняшний игровой день завершится поединком между клубами Алматы и Берель. Это, естественно, традиция, когда команда, принимающая тур, закрывает каждый из игровых дней. Ну, это, когда, конечно, четное количество команд. Когда нечетное, может и отдых получить в один день. Рисенко нам показывает, Кинжибаеву. 11-17. А почему бы нет? Почему бы Грации сейчас вот на этих эмоциях пару очков еще не отыграть? И ЖТСУ вполне могут, несмотря на, все, на весь свой опыт, да. Ну, Шаргородская. Пока все следили за перемещением мяча, куда он пойдет, какую зону страховать и готовить ли блок. В итоге никто не оказался не готов. Ирина Кинжибаева. В сетку. 12-18. И подача от капитана Грации КИЗ Зарины Сеткозиновой сейчас состоится. Без проблем. На приеме Сырыгина. И сейчас как Борисенко махнуло-то. И вот тайм-аут. Тайм-аут Кршича, да? Уже и потом начинается. Окей. Они рискуют. Мы хотим ровно, чтобы шло. Издалека. Чтобы ветер прилетел. Налево. Водка не на 3 метра. Может на 1,5 метра. И сейчас так было неудобно, чтобы шло. Или давайте думать. Боже, не идем, идем. Переживаешь этот... Девушки, давайте, чтобы играли, я то, что играли. Хорошая энергия била. Давайте, давайте. Давай, давай, давай. Ну вот так вот эмоционально, да, впрочем, как всегда. Марко Гршич. Хотя я не думаю, что есть поводы для какого-то беспокойства за эту партию у ЖТСУ. Плюс 5. Вполне себе преимущество. Здесь еще и заносит Карина Денисова. Абсолютно без шансов для команды Грация КИЗ. Ну, там Руфина Кадешева. Сейчас она поменялась с Виолеттой Филипповой. На площадке Филиппова выходит на прием. Борисенко. Здесь с места, но плотненькая подача, однако по длине за лицевую линию заваливается. И такое преследование Грации продолжается. 14. В первой партии только 15 смогли набрать. Как это будет сейчас? Эйсом! Эйсом отрабатывает Сайлюбекова. Право. А вот сейчас на скидку не повелись. Карина Денисова это делала. До этого у Шаргородской было гораздо лучше. Еще одно подключение. Но вот по линии Карина Денисова здесь. Первый арбитр сразу утвердительно махнул головой, чтобы прекрасно видел открытый момент. И мяч был в поле.
Шаргородская. Сеткозинова под самую сетку на приеме. 16-20. Грация. Вот на прямую атаку по линии, да, отвечает хорошей диагональю, результативной. Сейчас очень многое зависит от подач Мирбубашева с места, из глубины. Вот стоило ли так рисковать? Там под 2 метра она отошла от задней линии. И подача не проходит. А могло получиться интересно. 21-16. До интриги далековато, ну а вдруг... Денисова. Здесь Филиппова в шестой зоне на приеме. Ах, немного подставили, конечно, Андрееву. Под сетку туда набросили и мяч. И Ульмикен. А что, все-таки тайм-аут? Да, тайм-аут от Грации. Подача. Мы столько очков догнали, в итоге мы не подаем и опять. Сейчас снимемся сразу. Вы только темп набираете, сами отпускаете потом. Сейчас приемы, съемы снимите, стоит, и потом вы опять подачу подавайте свою. Давай. Подачу тебе. Давай. Ну, здесь, безусловно, Айна Губаш верна и точна в формулировке. Что столько работы проделали, да, приблизились вплотную и на своих подачах просто опять отдают. 22-16 на подаче Денисовой. О, Карина по длине. Нет, не заходит. Никто даже не посмотрел в сторону челленджа. Не подумал о нем. Ажгиреева. Вот слева Сырыгина. Ну вот, пожалуйста, качество приема, да, какую роль играет. Как аккуратно. Сырыгина сразу на Шаргородскую. И, пожалуйста, результативная атака. Там мяч еще Кадишеву, да, попал. Да, по касательно, по лицу. Но вот вроде все в порядке. Там игроки ЖТСУ сразу извинились. 18-23. Хаджиогла оставляет еще грацию в игре. А могли приблизиться к подаче на партию. Шаргородская на коротке оставляет на Борисенко. Хотя набегала там уже Ирина. Джибаева. Ну вот как раз таки этот маневр, эта связка и помогла хорошую ситуацию. А вот и Мария Гардер, кстати, появляется. Замерила она Перезат Нурбергенову. Ну пока непонятно, до конца ли уже Мария поиграет. О, еще и эйсом стреляет. И все, закрывает партию для своей команды. Только-только появилась. Даже почувствовать площадку еще не успела. Просто одним касанием завершает партию. Ну что же, 25-18 и 2-0 в пользу подопечных Марка Кршича. Мы не против, если и третья партия будет такой плотной по очкам, по баллам. И Грация начнет немного исправляться. Как раз-таки в те моменты, когда надо будет дожать, и характер появится, и, быть может, одну из партий все-таки забрать получится.
Екінші кезеңде тура бірінші кезең секілді 20 минутқа ұласты. Демек, тура екі кезеңді 40 минутта жеңіспен аяқтаған жетісу командасы бұл ойында Шупайға жақын тұр. Кристина Никонова, Қазақстан құрамасының мүшесі. Әзірге алаңға шықпады Никонова. 25-15, 25-18. Ойын жалғасады. Ойынды жалғастыруға асық. Әсіресе Мария Гардер мен. Үшінші кезеңді қай ойыншылармен бастайды Гыршич бапкер. Дария Шаргородскаяны көріп отырмыз. Зарина Мубаракзиянова мүмкіндік алады ма? Жоқ па бүгін білмедік. Айқара көз сапында ойнады үш маусым. Және биыл жетісу сапында маусымды бастады. Негізгі құрамдағы орын үшін таласып жүр, барын салып жүр деп айтсақ болады. Жетісу сапында негізгі құрамға ілеге алмай жүрген кез келген ойыншы орта деңгейлі кез келген клубқа ауысса Қазақстан ұлттық лигасындағы негізгі құрам ойыншысына айналады. Өте мықты екі құрамды жасақтаған жетісу. Үшінші кезеңді бастауға асық ойыншылар. Шаргородская, Денисова, Хаджоглу, Нұрбергенова, Кенжебаева. Жетісу сапында бұл түземде Сырегина да бар. Төреші рұқсат берді ойынды жалғастыруға. Дана Сайлыбекова бастап берді бұл кезеңді бірінші шабуылды ұйымдастыратын жетісу командасы. Ольга Хаджиоглу қоржынға кезеңдегі алғашқы ұпайды салып берді 1-0. Үлгерді, үлгерді. Қазір жетісу қыздары бұл допқа. Шабуыл ұйымдастыратын Граца Кейзет. Қосқауылда Хаджоглу және Денисова. Екіленіп. Карина Денисова. Бұл ұзаққа созылған ұпай бөлісу кезінде ақыры. Шабуыл сәтті аяқтай алды. Виолетта Филиппова. Жас ойыншы. Граца Кейзет сапындағы. Жас ойыншы деген 22 жаста. Нұрбергенова, Перизат. Жойқын соққымен бұл жол шабуыл түйіндеген Зарина Сейтказинова. Зарина Сейтказинованың ойынымен Марко Гыршич жақстанс. Алтай сапында бірге жұмыс істеген.
аут. Был аут на Шахпетта. Ашгиреева. Паста керемет болды деп айта алмаймыз. Шыны керек. Мелсова деген. Жейдесіндегі жазуды көріп отырмыз. Біздегі бар ақпарат бойынша Ашгиреев. Тағы бір сәтсіз пас. Кезекті ұпай Жетісу командасының. Еншісіне кетті. 5-1 есеп. Бестебір және Ольга Хаджоглу әлде алық шепте. Хаджоглу. Міне енді кезекті пайдалғаннан кейін бірінші айма қаттанан сол кеземіз. Борисенконың алаңға шығуын шыққанын көреміз. Ирина Кенжебаева сынды тәжірибелі ойыншының өзі допты қабылдау кезінде қателесті. 3-5. Мен деген дауысты анық естідік, ә? Бұл жерде Сырыгина және Кенжебаева. Бір-бірін жақсы түсінісе алмады. Ашгереева мені дұрыс ат берді. Допты ойынға қосты. Бұл жолы Сырыгина дұрыс қабылдады. Перезат Нұрбергенова шабуылдады. Емен добәлі ойында. Ирина Кенжебаева. Кезекті бір сәтсіз шабуыл. Демьянова. Осындай тартыс сәттерді жиі көрудеміз бұл ойын барысында. Және тартысқа толы тағы бір ұпай бөлісу кезінде Граца кезет қыздары ұпай алып отыр. 4-5 есеп. Светка Зенова. Үлгерер ме? Үлгерер ме? Егер бапкер допқа тиіспегенде. Үлгеру әбден мүмкін еді. Осылай айтайық. Жаргородская кімге пас? Кенжебаева арқылы. Ал бізде есеп теңесуге жақын қазір. Жоқ, теңеспен. 6-4 есеп. Борисенко шықты міне. Тосқауылы күшейетін анық. Жетісу командасының. Аут. 7-4. Зарина Сеткаденова қателесті бұл жолы. Башева. Шынында да сәтсіз пас болды, бірақ та кейде сәтсіз пастың өзін ұпайға айналдырып жібереді шабуылдағы ойыншылар. Жетісу командасында ойыншылар алмасады. Татьяна Никитина алаңға шықты. Кубок ойынында жарақат алып қалған еді бұл ойыншы. Бапкер және Нұрбергенов арасындағы әңгімені ести алмадық. Бір қарағанда сондай бір ұрсып жатқан сияқты, бірақ та сондай бір жанашырлықпен айтып жатқан сияқты көрінеді. Никитина шыға сала шабуылға қосылды. Қателесті. Кенжебаева. Кезекті бір шабуыл ұйымдастыру мүмкіндігі бар. Тағы да Кенжебаева. 8-6.
Оланға анық түсті. Сызықтың берег жағында қалды. Оу, Татьяна Никитина. Ойынға етене араласып кете алмады. Шыға сала екрет қателест. Шаймақта 13 номердегі ойыншы керемет ойнап жатыр. Бұны да айтайық. Осы бір кезеңнің соңғы 2-3 минутында Елена Кенжебаева көзге түсті. Абыл Карина Денисова, оның соққысы жойқын. Соққыса тосқауылға деген күннің өзінде командаға пайдасын алып келуі мүмкін. Соққысынан кейін қорғаныстағы ойыншы допты қайтар алса да, ары қарай жалпы допты ойынды сақтап қала алмайды қарсылас команда. Жойқын соққы деген осы. Күшті соққы деген осы. Және әрдайым күшті соққы мен шабуыл ұйымдастыру. Емес ол түсінікті, кейде осылай айла тәсілге де салады. Денисова сынды тәжірибелі ойыншы. Тайм-аут па? Иә. Ойын жалғасады. 4 ұпай басымдығы бар Жетісу командасында. Осы басымдықты арттыруға тырысады ол анық. Тағы да Денисов арқылы шабуылды құлады шоқ. Шаргароцкая. Бұл ойыншыда көп қателесіп жатыр бұл. Мүмкін ойыншылардың бойында жинақылық кейде сонда бір жоқ болып кететін шығар. Егер деңгейлес команда болса, Жетісу командасына мүлде басқаша ойынды көруге болады. 13-те жеті. Борисенко. Негізгі қызметі тосқа ол ғой түсінікті. Аракетік шабуылға да қосылады. Және өзінің негізгі қызметінің керемет атқарды осы жол. Үлгерді Денисова пас. Пас көңілдегідей болмады. Тосқа олдан Борисенко бар. Қатарынан екінші ұпайды алып берді Тосқауылы. Тосқауылда ұпай алып көрсеткішін жақсартып алды осылай Жетісу командасы ойыншылары. Әрбір статист, әрбір команданың статисті, қарсылас команданың жалпы статистикасымен айналысатын мамандар бұл жайттың барлығын жіті бақылап жазып отыр қойын дәптеріне. Ал бізде есеп 15-те 7. Да, здесь смена произошла. Покидает площадку Майя Губашева. Вместо нее Сурая Помла. Какая связка носит Казимову. И уже сколько не могут пройти. Тағы Тосқау. Тағы Борисенко. Үшінші рет осымен. Сәтті ойнап ұпай алып берді.
Да, вот такая вот серия получается очень хорошая на подачу Кужитесу. И никак не знает, что с блоком поделать, да, Грация КЗ. Вот сейчас, может быть, вот прошло, но уже великолепно выглядит Сырыгина, которая в пятой зоне забирает на этот раз блок уже Грации. И под линии уводит этот мяч. Она здесь так взглянула, Айна Губашева, главный тренер Грации, на несовершенство, да, блока, наверное, хотя не сказать, что атака была очень быстрой. Здесь Лайонсман подступает мудро освобождать позицию Сырыгиной, чтобы она подняла этот мяч. Демьянова, и очередь на атаку у ЖТСУ. Борисенко возвращает, да, Татьяне. Игровую... инвентарь. И, пожалуйста, вот на нее пошло. Смотрим связку. Шаргородская. И, скорее, в первую, не в шестую зону был этот выстрел. Эйс! 27. Великолепная подача Кинжибаевой. Двенадцать подряд очков набирает команда Гршича. 12. Выстрел. 21-7. И здесь смена. Зарина Мубаракзянова появляется сейчас и будет подавать право Кинжибаева. Подустало, наверное, да, такое количество. 13 очков. 12 на подачу. И вот таким образом Грация впервые за три матча потерпит поражение. До этого были победы над Астаной и Иртышом со счетом 3-0. А вот завершать первый круг приходится поражением. 0-3, ну, здесь уже, наверное, и гадать не стоит. Зарина Ситказина на подаче. Ну, а для ЖТСУ эта победа станет шестой подряд. И вновь никому не отдают партии. Только Бирель смогли в этом сезоне это провернуть, выиграть на тайбрейке. Все остальные матчи подопечные Марка Гршича завершают со счетом 3-0. Как вот началось в поединке против Турана, так и закрывают первый круг. Ну и завтра, кстати, ЖТСУ сыграет против Иртыша. Ну а у Грации КЗ серьезная проверка в лице волейбольного клуба Куаныш. Мария Гардер на позицию связующей. Появляется сейчас Наталья Борисенко. Выполняет эту подачу, но делает сетку. Здесь играючи, либо на ошибках соперниц, да, сейчас придут. Либо сами доведут. 9-22. Ну, в этом туре, вот вчера Бериль Караганду за счетом 25-8 обыграл. Здесь уже у Грации получше дела. 23-9. Без проблем прием от Ситказинова. Татьяна Демьянова. Да, Мубаракзянова успевает на задней линии мяч подобрать. Аккуратная скидка. Хорошее решение с улыбкой, да, связующая Грации приняла этот факт. Сурая Помла. Вот еще раз смотрим, да. Как он отскочил от троса, перевалился. И на матч. На матч подача. В исполнении Марии Гардер. Демьянова.
этой ошибкой не попадает никуда. Длинная диагональ, а это значит 25-9 в третьей партии. И обычные Марка Гршича одерживают очередную победу со счетом 3-0. Штейнель, шишаки зингдейсев, жирма бесе тоғызме. Айқын басым, 16 пай басымдығымен кезеңде женгім паза танып отыр. Жетсу, қыздары. Әзірге ешкі біріншілікте бес берер емес. Ешкімге әртесім жоғарда айт өтті, берелге қарсы өткен ойында. 5-ші кезеңде команданың жеңіліп қалған. Бұл ойында қосалық құрам өкілдеріне де мүмкіндік берді. Марко Гршич бапкер ойын соңына қарай шығарса да Мобаразияны басында Гартерсон ойыншылар мүмкіндік алдырды. Никитинаны көрдім. Осылай міне турнир кестесінде бірінші орынға жекедара көш басына шығып алды. Жетісу командасы 25 ұпай еншіледі. Дегенмен Берел командасының бүгін ойын өткізетінін айта кетейік. Қарсыласы Алматы волейбол клубы.